Тақырып: жаһандану пайдасы мен зияны. Жаһандану мемлекеттер мен халықтар арасындағы шекаралық, экономикалық, мәдени, саяси және технологиялық кедергілердің жойылып, бүкіл әлемнің біртұтас жүйе ретінде әрекет ету процесі. Бұл құбылыс 20 ғасырдың екінші жартысынан бастап айқын көріне бастады. Әсіресе ақпараттық технологияның дамуы және халықаралық ұйымдардың ықпалымен қарқынды жүріп жатыр. Жаһанданудың пайдасы: бұл экономикалық мүмкіндіктердің кеңеюіне, технологиялық процеске, білім мен мәдениет алмасуына, ашық ақпарат кеңістігіне және халықаралық ынтымақтастыққа үлкен септігін тигізеді. Жаһанданудың зияны: ұлттық мәдениет пен тілдің әсерлесуі, экономикалық тәуелділікке, әлеуметтік теңсіздікке, экологиялық проблемаларға, мәдени шабуыл және ақпараттық қауіпке алып келеді. Көп нүкте сөйлемдегі аяқталмаған ойды, сөзді, үзілісті, эмоциялық мәнді білдіретін тыныс белгісі. Көп нүктенің қолданылу мақсаты мен мағынасы: аяқталмаған ойды білдіру үшін қысқартылған сөйлемдерде, цитата немесе мәтін үзіндісін қысқартқанда, кенеттен үзіліп қалған сөйлемдерде қолданылады. Тақырыпқа арналған сұрақтар мен тапсырмалар. Бірінші тапсырма: жаһандану дегенді өз сөздеріңізбен түсіндіріңіз. Жаһандану қандай негізгі салаларды қамтитынын атаңыз. Дескриптор: жаһандануды өз сөзімен түсіндіреді, негізгі салаларын атайды. Екінші тапсырма: екі жақты кесте. Жаһанданудың пайдасы және жаһанданудың зияны деген екі бағаннан тұратын кесте толтырыңыз. Әр бағана кемінде 4 тармақтан тұруы тиіс. Дескриптор екі бағанды кесте құрады, жаһандану пайдасы мен зиянын бөліп жазады. Үшінші тапсырма: жаһанданудың біздің қоғамдағы рөлі тақырыбында шағын ой толғау жазыңыз. Ой толғауда көп нүктені пайдаланыңыз. Дескриптор ой толғауда жүйелі жазады, ой толғауда көп нүктені қолданады.